Егер де біз фельдшер болып кетсек. Кешіріңіз, сіз Борат емессіз ба? Борат? Иә. Ой, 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 ой. Малға теңеш, малға, хайуанға теңе, Боратқа теңегенше. Аяқ киім шешпейсіз ба? Аузың жап. Қай жер? А? Мына демей, нақты айтсаң, басекең түсінбей жатыр. Не жеп еді кеше? Рашки. Қалды ма? Иә. Ысытып жібересің ба біз? Так, ауырама мына жерден бассам? Мына жер ше? Ауырама? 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 Осы жер екен. Ауырып жүрген ғой. Мынаны тамаққа дейін ішесің, мынаны тамақтан кейін ішесің, мынаны тамақпен бірге ішесің, мынаны сұрап өткен ба? Өтіп кеткен. Осыны да ішесің. Түнде жатасыз ғой, сол кезде анау беліңіз жөтелмей ма? Жөтеледі. Вирус деп жазып жіберемін ғой. Тағы да дәрілер бар, сіздерге жазып берейін списокке. Мынаны ертең аптекаға апарсаңыз береді. Егер де біз бомж болсақ. Тұр бар, кет бар үйге. Кете. Е, тұр бар, кет. Кете, досым шақырамын. Досым. Кете. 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 Кет. Сенің мөлдір көздерің еркелеп бер күлгенің жаныма. Мына жағындағысы менікі. Ортасындағысы менікі. Торт тағып алдым, торт. Гүл. Қыздар. Фу, идите отсюда. Сасып тұрсыңдар. Сасық болсақ та жүрегіміз таза. Саған керегі ақша ма? Ей, деп бетіне лақтыратын ақша да жоқ. Егер де біз источник болсақ. Бер. Тиді, болды, әдем тиді. Нормально. Братан, ол неден кеткен? Вообще жүрмей жатыр. Не ғой анау? Аукстың шнурын ауыстырсай. Брат, мына артқы фарын ауыстыру керек саған. Ол жаңа ғой. Қой? Иә. Сап қоямын ғой қазір. Не ма, братан, сіз темекі шегетін бе едіңіз? Иә. Мә, содан ғой мынау кетіп қалған. Айтпайсың ба, братан, келген кезде темекі шегемін. Түсінбедім. Брат, темекіні алып тасташы. Ей! Мен не болды астына? Ей! Брат, тұрсай, айтып жатырсың, айтып жатыр. Айтсай. Не болды астына? Құрсаш, не болды деп келе бермей. Баршы, ұйықтап отыр ғой адам. Жақсы, брат. Келіп тұр, осындамыз. Нені қолыңда? Боқ, бля, ана тормоз ғой ана машинаң. Кеттік. Боқы. Егер де біз хирург болсақ. Так. Біз келмесек өліп қаласың, ә? Арзан укол салып жіберейік па? Так, операционныйдан артық адамдар шығамыз. Шығамыз. Ей, жата беріңіз, жата беріңіз. Өй, сізге қатысы жоқ қой. Кесейік ішін. Қарбыз кесіп жатсың, дұрыстап кессей. Так, не болған мынаған? Тамақ жеп атып, ішіне қылшық кіріп кеткен дейді. Мынау қыл жеп атып, ішінен тамақ шыққан сияқты ғой. Бүкіл ақшаны осы екен ғой жеп жүрген. Ішегін қарасай. Ақтөс, мә. Ей, қазір қайттан саламыз ғой ішіне. Ақтөс, әкел. Асты жағына байлашы. Операцияның бітуіне сәл ақ қалды. Ай, ай, аға ауырып отыр. Наркозбен жасайсыздар ма? Ауырып отыр. Не сен мешет етіп жатсың? Таста, өзі істеп алсын. Өзің істеп ал, мә. Ауырып отырмын. Болды, болды. Операция өте сәтті аяқталды. Өзіңізді қалай сезініп тұрсыз? А? Мына аузын тігіп тастаппыз ғой біз. Егер де біз детектив болсақ. Так, жасы 40-та шамасындағы мужик суретке түсіріп қойды. Шамалы күліңіз. Күле берме, жұмысқа серьезно қарайды. Не күле бересің? Түрі просто прикольно өліп қапты да. Щетка. Біреу щетка тығып өлтірген сияқты. Мында тағы бір щетка. Екі щетка тығып өлтірген екен. Мында щеткілер. А жоқ, щетка сататын аға екен ғой. Так, мен ернін тексеріп көрейін аузын. Алма жеп өлген. Мында телефон тұр. Соңғы рет қалаулым көрген екен. Қалаулым көрген? Значит, намыстан өлген ол. Несінде ешқандай. Блядь, да хуй қыппын ғой. Түсінікті, блокноттан өлген. Блокноттан. Егер де мен әкім болсам. Әкім мырза, сіздің телефоныңызға президент хабарласып жатыр. Бос емес деші. Те, ойнап айтам, ойнап айтам, әкелі. Алдыма отырым. Әкімсіз ғой сіз? Құжаттарды Әкім мырза, сізге бір сұрақ. Сіз осы қалай көтерілдіңіз? Қалай көтерілдіңіз? Иә. Лифтпен көтерілдім. Бөлінген миллиардқа 2 мектеп, 2 садик сал, зачек қалып атса, горилла алса ше? Горилла? Аха, жасылын аласың ғой. Әңгіме айтсаң да ше, шама қызық болсын. Так, Гүлзипа, маған бір кофе. Андай біртүрлі ауылдың әкімі сияқты мынандай. Гүлзипа, кофе. Гүлзипа. Бәрін қойып тура жолға түсу керек еді ше. Ол үшін жол салсаңызшы, әкім аға. О, а сен сөйлейсің ба? Аха, көтіңді әлі жүрейін ба? Егер де мен мұғалім болсам. Ағай, сабақ басталып кетті. Орындарыңа отырыңдар. Так, числон жазыңдар. Бүгін қазанның асты күйі. Қазақ тілінде неше септік бар? 7 септік бар. Жоқ, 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 8 септік бар екен. 8-шісі қандай? Антисептік. Ертең сабақтарың оқымасаңдар базарда тиктокер болып кетесіңдер. Ой, тиктокер болғым келмейді. Оқы онда сабағыңды. Бізге де айтсаңдаршы, күлейік та. Ағай, да ең келдіңіз ғой, бұтыңыз жыртылып қалған ғой сіздің. Кәні? Кім класста темекі шегіп жүрген? А? Манас қой, ағай. Манас! Бір штук темекі бар ма? Ағай, сіз мектеп кезінде физикадан 3-ке шыққан екенсіз ғой, қалай мұғалім болып жүрсіз? Ты на физику не смотри, я духом сильный.